Көктем 2020. Бүгін Қызылжар ауданында командалық штабтық оқу-жаттығу жиыны өткізілді. Шара барысында құтқарушылар су тасқынының алдын алу бойынша іс-әрекеттерін пысықтады. Толығырақ Маржан Қасымбек тарқатсын. Біз қазір Қызылжар ауданындағы Бескөл ауылындамыз. Мұнда 15 мыңға жуық адам өмір сүреді. Елді мекен Есіл өзенінің жағасында орналасқандықтан көктемде су деңгейі көтерілсе, ауылдың 4 аумағын су басу қаупі бар. Осыны ескерген төтенше жағдайлар департаментінің мамандары бескөлдіктерге арнап алдын ала оқу-жаттығуларды өткізіп жатыр. Сценарий бойынша мына үйді су басып қалған, іштегі кісіге қауіп төніп тұр. Мұны байқаған мамандар бір секундта кідірмей азаматты құтқаруда. Олар жылдам әрі сапалы әрекет етті. Осының нәтижесінде қызметкерлер 2 минуттың ішінде тұрғынды сыртқа шығарды. Адам дін аман. Бұл жерде құтқарушылардан бөлек 66-37 әскери бөлімінің сарбаздары да өз дайындықтарын пысықтауда. Жауынгерлер қапшықтарды құммен толтырып жатыр. Кейін дайындалған дүниені өзен жағасына әкеліп, қызыл суды ауылға қарай өткізбеуге арналған бөгет орнатады. Өзіңізге қажетті заттарды ғана алыңыз. Құжаттармен ақшалар. Ал апат орын алып, баспаналарды су баса қалса не болмақ? Мұндай жағдайда тұрғындар Бескөлдегі нөмірі 2-ші орта мектеппен Парасат мектеп лицейінің спорт залдарына орналастырылады. Ол жерге 100-ден астам төсек орнына келініпті. Бүгінде аудан орталығында көшелерді қардан тазалау жұмыстарда қызу жүргізіліп жатыр. Осы күнге дейін ауылдан 800 мың текше метр ақ сыртқа шығарылыпты. Мұндай шара жылда өткізіледі. Біз көктемгі су тасқынына жан жақты әзірленіп жатырмыз. Биылғы қауырт маусымда ауданымызда 160-қа тарта маман мен 60-қа жоқ техника күшейтілген режимде жұмыс істейтін болады. Қазір жерді қазуға арналған көліктер тексерістен өтіп жатыр. Оқу-жаттығу жиынын облыстық төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Рамил Камалов бақылап тұр. Ол қазір қауырт кезеңге дайындық жұмыстары өңіріміздің барлық ауданда жүргізіліп жатқандығын мәлімдеді. Жалпы биыл өңір аумағындағы 92 елді мекенді су басу қаупі бар. Бүгінде ол жерлерде тұратын 9 мың адамды жайғастыратын арнайы орындар дайындалып жатыр. Сондай-ақ азық-түлік пен гигиеналық құралдар әзірленуде. Тұрғындарға психолог мамандар да көмек көрсетеді. Шара барысында құтқарушылар өрт сөндіру кезіндегі іс-әрекеттерін де пысықтады. Қызметкерлер отқа оранған үйден адамды сыртқа шығарып, тілсіз жауды ауыздықтады. Жалпы бүгін көктем 2020 командалық штабтық оқу-жаттығу жиыны өңіріміздің барлық ауданында өтті. Мамандар биыл көктем лебі ерте сезілгендігін айтады. Сондықтан қауырт маусымға наурыздың 10-ына дейін сақадай сай болуы шарт. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.